Қазақстанда жасалған акциясы отандық өндірушілер жұмысына серпін беруде. Шара басталғаннан бері Талдықорған құс фабрикасы өнімдеріне сұраныс арта түскен. Кәсіпорын өндіретін жұмыртқаның 90%-ын ішкі нарыққа шығара бастады. Талдықорған құс фабрикасы жылына 200 миллион дана жұмыртқа өндіреді. Кәсіпорын өнімдері еліміздің барлық өңірлері мен Ресей және Қырғызстанға да жөнелтіледі. Өнімнің сапасына фабриканың қарапайым қызметкерлері де кепіл бола алады. Себебі олар да осы жұмыртқаларды тұтынады. Үйде қолданамыз, балаларымызға тамақ, ұнды тамақтарға қосамыз, тортқа, пилашки, сондай қандай да бір ұнды тамақтардың бәріне қосамыз тағамдарға. Бұл өзіміздің қолымыздан шығарып жатқан таза өнім. Кәсіпорында 250-ге тарта адам қызмет етеді. Жұмыс толығымен автоматтандырылған. Өнім сапасы толығымен құс азығына байланысты. Сондықтан фабрика 3 жыл бұрын өз құрама жем зауытын іске қосты. Біздің фабрикада жұмыртқаның сапасы біздің шығарып отырған жеміміздің сапасына байланысты. Құрама жемнің қоспаларына бидай, жүгері, сояның жымығы, шыроттың жымығы, күнбағыстың жымығын қосылады, және витаминдер, кебек қосылады. Құс фабрикасы даму қоры арқылы мемлекет қолдауын алып отырған өңірдегі ірі кәсіпорындардың бірі. Бүгінгі таңда құрал жабдықтарды жаңартып, алған несиелерін қайтаруға кірісті. Ал Қазақстанда жасалған акциясы өнімді тұрғындарға өткізуге көмекші құрал болып отыр. Қуаныш Қанатұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.